все так же рефери на ковре Дамир Садыров. Есеп 3-2 және қазір Гайырбек Ибрагимов есе қайтаруға мүмкіншілік алды. Әрине, бұл белдесуде фаворит ретінде қарастырылып отыр. Ресейдің ең үздік грэпплерлерінің бірі болып есептеледі және бірден қазір Кучмистый аяққа ұмтылды. Бұл жерден теріс спортшы әдісін жауып көрмекші болды Ибрагимов, бірақ қолдан келген жоқ. Кучмистый қазір бұл жерден қандай әдісті қолданады? Ибрагимов әзірше қарсыласының белін қысып ұсталған жіберер емес және арқасына шықты. Өте жақсы қысым көрсете алатын спортшы. Бұл жерде ұпай жоқ. Қазір Гайырбек бірден шабуылға кірісті. Қазір уақытты күтпей-ақ гардқа көшуді, гард айналып өтуді жөн санаған екен. Бір минут уақыт бар әлі. Одан кейін ұпайды беріле бастайды. Ал Ибрагимовтың қалай күресіп жүргенін байқайтын болсақ, уақытта шаруасы жоқ. Бұл жігіттің қазір көздегені уақытынан бұрын, яғни ауырту әдісі арқылы жеңіске жету. Не қылқандыру әрине. Кучмистыйдың қорғаныс әзірше сыр берген жоқ. Тіпті қарсыласын аударып жіберуге де жақын қалды. Өте жақсы қолға ұрту әдісі Кучмистыйдың орындауында, бірақ Гайырбек барлығын көріп тұр. Еш қиындықсыз қорғанып шығалды. 20 минуттай уақыт бар әлі, содан кейін ұпай беріле бастайтын болады. Әзірше бұл жерде әрине Гайырбек үшін қатты қауіп жоқ. Гайырбек өзінің аяғы арқылы әжіп тұр. Еш қиындықсыз қорғануда және қолды да алып шығалды бұл жерден. Айналып өтеді ме? Тағы да қысым көрсетіп отыруға тырысады әрине және алғашқы минуттардағы жоғары қарқыннан кейін қазір Ибрагимов өзінің бұл белдесуге деген жоспарын сәл өзгерткен сияқты. Ал Кучмистый алған бетінен қайтар емес, қайта-қайта әдіске шығудың жолдарын іздеуде. Жоқ, қолдан келген жоқ әзірше. Шпұрыш әдісін жасайды ма? Жоқ. Барлығын, қарсыласының барлық шабуылдарын Ибрагимов көріп тұр. Әзірше Владимирге бірде бір мүмкіншілік берген жоқ. Бірақ соған қарамастан өзі де ұпай алған жоқ қой. Ұпай еншілей алады ма соңғы бір жарым минуттың ішінде? Қазір ұпай ала алмаса, онда есеп 0-0-мен аяқталса, төрешілер бұл раундты Кучмистыйге де беріп жіберуі әбден мүмкін. Оның барлығын әрине төрешілерге қалдырудың қажет жоқ. Бір минуттың ішінде ұпай еншілеуге тырысатын болады, бірақ бір қызығы Ибрагимов позиция еншілеуге ұмтылып жатса, ол Кучмистыйдың не көздегені біз үшін әлі түсініксіз. Міне тағы да гардты айналып өтуге тырысуда. Арқада жатып алып ақ тәп-тәуір күресуде Кучмистый және жоқ, тағы бір талпынып көрді. Соңғы секундтарда ұпай алуға тырысатын болады әрине. Кучмистый 30 секунд және жеткілікті ме? Аяқтарды өте жақсы қолдана алады Владимир. Және дәл осы аяқ қазір Гайырбек
Гайрбек Ибрагимовке. Біраз кедергі тұр. Міне, тіпті раундтың соңына қарай аяққа ұрту әдісіне көшті, бірақ уақытта тапшы және Ибрагимовтың бұндай әдіске түсіп қалуы екі талай өзі міне өкшені ұстап алған болатын. Уақыт жетеді ме? Жоқ. Бір-біріне қауіп төндіріп үлгерді раундтың соңына қарай. Сеп 0-0. Төрешілер қалай бағалады екен бұл раундты? Кімнің еншісіне? Алдал екі раунд бар. Ждем начала второго раунда. Напомню, что это весовая категория 76 килограмм. Шестая пара. Предпоследняя схватка. И затем нас ждет финальная схватка. Весовая категория 91. Пришлось сейчас Гайрбеку также сменить уровни. Отлично сейчас. Сработал Владимир Кучмиста, но зря, наверное, встал, да? Все-таки. Гайрбек Ибрагимов оформил тейкдаун. Заработал 2 балла. В первом раунде очень здорово защищался ногами Владимир Кучмисты. Даже под конец раунда вышел на болевой на ногу. Вот теперь опасный момент. Удастся ли сделать задуманное у Кучмистова? Оу! Сможет ли выйти на болевой Кучмистый? Ну, блин, конечно же, Гайрбек Ибрагимов не тот спортсмен, наверное, над кем можно это сделать. Пройдет такой болевой легко. Но выход был буквально из ниоткуда, скажем так. Да, здесь, наверное, уже опасности не такой, не такая, наверное, большая, как в начале эпизода этого. Но в захват все равно удерживает Кучмисты. А вот сейчас освободился Ибрагимов. И можно зарабатывать баллы. Теперь необходимо Владимиру баллы сравнять. Либо же Гайрбеку увеличить отрыв в баллах. Половина раунда позади. Да, есть такое ощущение, что Гайрбек не особо-то и горит желанием сейчас зарабатывать дополнительные баллы. Ну, либо это Кучмиста настолько хорош в защите, что буквально ничего не дает сделать своему оппоненту.
90 секунд до окончания схватки, точнее второго раунда, извиняюсь. И пока ничего такого опасного для двух спортсменов не происходит. Ну, я предполагаю, что этот раунд закончится именно с таким счетом. Здесь уже дают предупреждение за пассивное ведение поединка. Поэтому необходимо сейчас Карбеку проявлять активность. 40 секунд остается. И возвращает спортсменов в центр ковра. Пытается пройти гард, пытается пройти защиту, но здесь снова оказывается снизу. Удастся ли сейчас занять позицию у Гайрбека? И мы ждем начала третьего раунда. Екінші раундта Гайрбек Ибрагим өзінің ішіне жасып кетті. Раундтың басындағы тейкдауның арқасында есеп 2-0, бірақ партерде бірде бір нақты әдіс жасай алмағанын көрдік. Кучмистидің бір сәтті шабуылы болды. Тарика Плата деген аталатын иыққа ауырту әдісін жасап көрмекші болды. Тіпті егер соңғы 3 минутте дәл сол әдісті орындаса, онда тіпті свип үшін ұпай алуды әбден ықтимал еді, бірақ бұл тым ерте жасалған әдіс еді. Алғашқы 2 минуттың ішінде сол себепті Кучмистиге ұпай берілген жоқ. Екінші раунд Гайрбеков, бірінші раундты кімге берді екен? Болжам жасаудың қажеті жоқ спортшылары, сондықтан екеуі де үшінші раундты алып кетуге тырысады. Кучмистидің үміті бар ғой әрине. Егер бұл үшінші раундты ұтып кетсе, онда 1-3-ті төрешілер Кучмистиге беруі мүмкін. Қазір алғашқы раундтағы тактикасын қайталауға тырысатын болады. Владимир, гардқа тартып алды қарсыласын. Бұл ережеге қарама-қайшы емес. Енді Кучмисти арқада жатып тыным таппай күресу керек. Маза бермеу керек. Және өзі ең алдымен қателікке бой алдырмау керек қарсыласын. Өткізіп алмауға тырысады. Сәл ғана жақын қалды қазір гардты айналып өтуге, бірақ айналып өткеннің өзінде де ұпай еншілемес еді. Опай қалған 3 минутта беріле бастайды. Кимура грип. Гайрбек барлығы ойдағыда екен көрсетіп отыр. Қазір сылбыр күрескен үшін қазір бір пенальти алып отыр. Демек есеп 1-0 деген сөз. Владимир Кучмисти әзірше алда келе жатыр. Қазір Гайрбек белсенді күресу керек. Кем дегенде 2 ұпай еншілеу керек. Кучмистидің жеңіске жетуге мүмкіншілігі пайда болды. Аяқты басып отырып қазір керемет. Қалайған алдап кетті. Енді Владимир қарсыласын арқасына шығарады ма? Міне мәселе қайда жатыр. Ой жақсы еді. Позиция алуға да жақын қалды. Бэкмаунт жасап көрді, одан кейін әдіс жасауға домтылды, бірақ әзірше бұл жерде ұпай жоқ. Бірақ бұлай белсенді күресетін Гайрбек әрине ұпай еншілейді. Қазір түбі ұпай алу керек бұл спортшы. Өз дегеннен қалмайтын спортшы. Өте белсенді.
Кучмисты қауіпті позицияда, біздің ракурстан не болып жатқан көріп тұрған жоқ. Я, мне енді қолмен шпұрыш әдісін жасауы мүмкін. Кайырбек тіпті опайды қойып, уақытынан бұрын жеңуге де мүмкіншілігі бар. Алла, бір опай еншілеген Владимир сол бір күресе бастады. Кайырбектің қысымы нәтиже берген сияқты, міне. Қарсыласының қазір позиция алуға жақын қалған сезген бірден аяқ қолдарын жинай бастады. Кучмисты. Қарсыласының басын қысып әдіс жасауға ұмтылған еді, бірақ Кайырбектің қолынан да келген жоқ. Әзірше есе 1-0. Алда бір жарым минуттай уақыт бар. Былай көресе беретін болса, Кучмисты де ескерту алу мүмкін. Міне өзі аяққа ұрту әдісін жасап көрді, және бэкмаунт алуға жақын қалды. Кайырбек Ибрагимов. Кучмисты қорғанысы мығым жігіт екен. Міне бір аяқты салды қазір тағы да. Берген жоқ мүмкіншілік ұпай алуға. Міне сәл жетпей тұр Кайырбекке. Бұл раундты беруге болмайды. Кучмисты не болса да қарсыласының барлық шабуылдарына тойтарыс беріп шығу керек. Сонда ғана жеңіске деген мүмкіншілік болады. Бұл жерде енді барлығы бірінші раундқа байланысты болады. Бірінші раундты қалай бағалады екен? Төрешілер кімге берді? Міне қайда жатыр. Үшінші раундты жеңсе Кучмисты жеңіске жетеді деген сөз емес. Міне өзі қазір аяқты қарсыласының арқасына шығуға мүмкіншілік алды. Кайырбек Ибрагимов қарсыластарын аяқтарын басып алған, қазір байлауға мүмкіншілік бермей. Айналып бар. Әдіс жасауға тырысатын болады, ал Кучмисты өте сауатты түрде уақыт созуда. Қазір уақыт Кучмистыға ойнап жатыр. Кучмистыдың еншісіне ойнап жатыр. Соны түсінуіміз керек. Ең алдымен 20 секунд Ибрагимов ұпай еншілей алады ма? Иә. Бұл кездесуде, командалық кездесуде басты фавориттердің бірі еді. Ибрагимов еш қиындықсыз Кучмистыды ұтып кетеді ма деген ой болған еді, бірақ көрдіңіздер ме? Қазір түсініксіз. Жеңіске жетуі мүмкін, жеңілуі де мүмкін. Белдесу аяқталды. Раунд бойынша 1-1. Біз нақты білеміз. Екінші раунд. Кайырбек. Үшінші раунд. Владимир. Ал бірінші раунд қалай болды екен, а? Төрешілердің шешімін күтейік. Біраз кеңесуде. Иә, біраз талқылайтын шығар бірінші раундты. 2 мен 3 түсінікті енді. Ал бірінші раундты қазір төрешілер талқылап жатыр. Толықтай барлық іс әрекеттерін қарсыластарын талқылап жатыр. Алғашқы раундты толықтай сараптап жатыр деуге де болатын шығар. Бұл екі команда ішінде өте маңызды белдесу, бұны төрешілер де шешіп отыр, сондықтан барынша объективті болу керек. Бірінші раунд бойынша сұрақтар көп әрине. Кайырбек те белсенді болды, Кучмисты де тәп-тәуір күресіп шыққан болатын. Сондықтан қиын әрине. Бұндай белдесулерде нәтижеге келу қиын. Төрешілер алқасы міне қазір тіпті қайталап дәл осы бірінші раундты тамашалауды. Түсінуімше қазір толықтай бірінші раундты қарап шығатын болады. Мұқият болу керек, әрине асықпай шешім қабылдау керек.
сәл күте тұрайық енді. Қайта-қайта міне әрбір эпизодты талқылауда. Егер қазір Кучмистеге жеңісті берсе, онда соңғы 7-ші белдесу формальды болады. Магомед Абдулкадыров, Алиби Оразбек арасындағы. Ал егер Гайырбековке жеңіс берсе, онда бұл белдесу керісінше екі команда үшінде ең маңызды белдесу болмақ. Сондықтан не Алибидің де, және Магомедтің де қандай күйде екенін түсінуімізге болады. Төрешілер. Біраз талқыға салды. Және әзірше шешім дайын емес бұл белдесу барысын. Ал оған дейін, бұған дейінгі өткен 5 белдесуде не болған естеріңізге сала отырайық. Ерлан Таңырберген дисквалификациямен Магомед Шағбанов тұтып кеткен болатын. Атакелді Есетов, Елдос Уалиді қылқындыру әдісімен ұтты. Заур Ахмедов Айдар Төлебаевты төрешілердің шешімімен ұтқан болатын. Владимир Кучмистидің жекпе-жегі әлі, Гайырбек арасындағы белдесудің тағдыры әлі белгісіз. Азамат Бақытов қылқындыру әдісімен Құдайберді Бакиев тұтқан болатын. Алла Мансур Махмаханов төрешілердің шешімімен Руслан Абдулаевқа ұтылып қалды. Қазір есеп. Төрешілердің шешімі бар. Қандай болды екен төрешілердің шешімі бұл белдесуде? Итак, после долгого судейского решения судьи отсмотрели все моменты. Победу в этой схватке одержал Гайырбек Ибрагимов. Гайырбек Ибрагимов. Есеп 3-3. Демек бізде Әлби Оразбек пен Магомед Абдулкадыров командалық. Заключительно.